біздің күнделікті күйбең тіршіліктің күнтізбесінен демалысқа бөлер уақыт табу қиын. Ал ұсынар бағдарламамыздың аясында сіздер қызықты әлемге саяхат жасап, аңшылық пен балық аулаудың қыр-сырына қанық боласыздар. Әр апта сайын біз сіздерді Қазақстанның көз тартар ең көрікті аймақтарымен таныстырамыз. Биылғы жылы аңшылық нысан іздеп, Қазақстан жеріне даниялық екі дос келді. Хенрик Нильсен мен Сорен Рахкек. Олар Еуропа мен Африкада нәтижелі жетістік көрсетіп жүрген жандар. Қазақстандағы мақсаты – тау аңшылығында бақтарын сынап көру. Сәлем, жол бойындағы көрініске көз тойар емес. Ойқыш жерлер болғанымен, бізге бұл орын ұнауда, қазір базалық лагерге бара жатырмыз. Өскемен қаласынан базалық лагерге дейін қос азамат ешқандай да кедергіге тап болмай жетті. Кеш қарайғанша әлі 3 сағат уақыт бар. Дат аңшылары осы уақытта лагер айналасын бақылап қайтуды жөн деп шешті. Лагерге жетісімен 3 маралдың дауысын естіген болатын. Жануарлар жапырақты орман арасына жасырынғандықтан көру мүмкін болмады, бірақ дауыстары еркін естіліп тұр. Аңшылық лагерде аңшылар кешкі астарын ішті де ағаш моншаға түсті. Қаруларын атып тексерісімен саяхат алдындағы мұндағы сапалы қонақ үйде соңғы түнін өткізді. Көрдіңіздер ме? Мына үй викингтер үшін салынбаған. Нағыз викингтер жазық далада қар үстінде палатка ішінде түнейді. Иә, өте дұрыс. Келесі күні таңғы сағат 6-да аңшылар маршруттық жолға шықты. Жазықта 42 айының жылы ауасы сезіледі, ал 2000 метрлік биіктікте қар жатыр. Бүгін біз даниялық аңшыларды марал аңын аулауға алып шықтық. Олардың жолдары болды. Кеше түнімен қар жауғанымен бүгін күн шайдай ашық, ауа райы да тамаша. Біздің даттық аңшылардың аңшылық сапарында жолдары болады деген сенімдеміз. Екі топқа бөлінеміз деп жоспарладық. Хенрик Жолсерек Шарпханмен бірге кетсе, Сорен Максимен Мұраттың артынан жүрді. Барлық экспедициялық жабдықтарды алдық. Палатка жатын төсектер, ыдыс аяқ, барлығы қоржындарға салынды. Ал артынан артатын сөмкені қоржын деп атайды. Саяхатшылар тау басында асып кетсе, 3 күн боламыз деп жобалапты. Аңшылар арасында жемістің сан атамын десен, алдын ала жоспар құр деген пайым бар емес пе? Бірақ тау басында қағазға түсірген жоспарың жиі жүзеге аса бермейді. Біз марал іздерін байқадық, бірақ іздеріне қара баса ірі еместігін аңғаруға болады. Сондықтан сапарымызды ары қарай жалғастырамыз. Өзге ірі олжалы аңшылық нысанын тапқанша. Тебеген асуына әрең дегенде көтерілгенімізде аңшылар арғы бөктерден маралдар үйірін көрді. Араларында қажетті ірілері де бар екен. Марал аталықтарының дауысы зор, дыбыс беріп айналасындағы аналықтарын жанына жинауда. Маралдардың ақыруы көбіне қатты шиқылға ұқсайды. Түнде қатты қар жауды, көп замай тоқтаған. Алтан ата күн шайдай ашылды. Сореннің жолы болды. Біз марал аулауға бара жатырмыз. Сорен тобы Байтыма аңғарына бет алды. Ал Хенрик Шарпханмен бірге Бұлымбай өзені жазығына кетіп барады. Саны мен шоғырлануы екі аумақта да өте жоғары болатын. Бірақ аңшылар аң ізіне түсудің екі бөлек әдісін қолданамыз деп шешіпті. Жүгі жеңіл Сорен күніне 15 шақырымды жолды бағындырып, ұзақ жүруді жоспарласа, жүгі көп Хенрик Шарпханмен бірігіп, бөктерлерге ұзақ уақыт дүрбі салды. Олжалы аңшылық нысанымыз деп. Екі әдістің де өз жобасы бар, мүмкіндіктер мен кемшіліктері де жетерлік. Бір орыннан бақылау көбіне сыртқы көріністі ғана көрсетеді. Негізгі нысан жапырақты орман арасында жасырынып жатуы әбден мүмкін. Сондықтан мұндай саяхатта тек 3-4 күндері ғана қажетті нысаныңды тауып жатасың. Ал белсенді қозғалыстың өзіндік мүмкіндіктері жетерлік. Жиі аралай отырып, көптеген аумақты бақылай аласың.
әрі жолай керемет нысанның алдыңнан шығып қалуы жиі ұшырасады. Біз ірі марал ізіне түстік. Қазір оны көруге тырысатын боламыз. Сорен сапардың алғашқы күнінде дүрбімен әрі аталықтың тыныстап жатқанын байқады. Қызыққаны соншалық, жақындап көруге әрекеттене кірісті. Оның айналасында екі аналық жайылып жүрген болатын. Дәл осы екі марал сорынның жолына бөгет болып тұр. Ол аталыққа еркін жақындайтын еді. Бұлар болмаса дей тұрғанымен, аналықтардың сақ құлағымен сезімтал мұрына, батыр аталықтың ұйқысына сенім сыйлауда. Сорен өз мүмкіндігін 2 сағат бойына күтті. Ақыры аналықтар орман арасына сіңіп кетті. Әлгі екі орман арасына сіңді, аталық та солардың артынан кетті. Аңшы осы мүмкіндікті өз пайдасына асырмаққа ниеттенді. Ара қашықтық 750 метр. Бұл әрине дәл тегізу үшін ұзақ жер. Сондықтан кемінде 300-400 метрге дейін қысқарту қажет. Біз маралға барынша жақындап көрмекшіміз. Ол мына бөктердің арғы жағында. Басты міндетіміз оны үркітіп алмау. Ағаш жапырақтарын қалқалай, жер бауырлап сорын, ақыры бөктер басына шықты. Бірақ жаңа ғана жатқан аталықты көрген аңша, төбеге шыққанда көз алдынан ғайып болғандығын көріп тіпті таң қалды. Марал мына орында жатқан еді, осыдан бірнеше минут бұрын. Қараңыздар, жер әлі суып үлгермеген. Қараңыздар. Таң қалған аңшы еңіске қарай ылдилай, 100 метр түскен еді, әлгі маралды байқады. Аталығы 350 метрлік қашықтықта тыныстап жатыр. Ойланатын уақыт жоқ. Сорен дереу мылтығын кезеп, шүріппені басып қалды. 300-ші калибрлі оқ дауысы қатты шықты. Бірақ аңшыға нысанның дәл тигендігін аңғартты. О, тиді, керемет. Құттықтаймын, жақсы аттың. Менің құшақтағым келіп тұр. Ойымша тамаша көздей білдім. Е, тамаша көздеу. Бір оқпен бір олжаны қанжығаңа байладың. Сореннің аңшылық сапары бүгінгі аяқталды. Олар базалық лагерге қайтып барады. Шындығында аңшы шешімді дер кезінде қабылдай алады. Күн райы бұзылып қар жауа бастаса, Сорен ыстық моншаға түсіп жатқанда, оның жолдасы Хенрик өз мүмкіндігін сынамаққа, қарлы далада палаткада түнемекке бел буды. 28 қыркүйек. Қош келдің. Жаңа жыл десе де болады. Қар тізеден келеді, құрған палаткамыз құлап қалды. Келесі күні қар тоқтады. Хенрик тауды басқан, тамаша көрінісін тамсана қарап тұр. Жаңа түскен қар беті жабайы жануарлар ізіне тола. Дүрбі арқылы 10 шақты маралдың жайылып жүргендігін байқадық. Араларындағы бірінің мүйізі ірі екен. Алыстан ақ мүйізіндегі 14 өскін шындығында үлкен екендігін сезіндіріп тұр. Мүйізінің пішіні аңшыны тіпті ынтызар қылды. Әрине тұяқтыға жақындау мүмкін емес. Орман арасында жайылған жануарлар демде көз алдымыздан ғайып болды. Қайта қар жапалақтап аңғарға аппақ крем төсегіндей сезімге бөледі. Сапарымыз тұман түсуіне байланысты қиынды аппарат. Қазір 70 метрлік қашықтықты ғана көре аламыз. Осылай жалғаса беретін болса, ештеме байқай алмайтын жағдайға жетеміз. Хенрик амалсыз палаткаға қайта енді де, сәтсіздікті ұмыту үшін ұйқыға кетті. Ауа райы дәл осылай 2 күн бойына жалғасты. Таң ата айналадағы көрініс көрінгенімен, бірер сағаттан кейін қайта көк аспанды қара бұлт торлады. 4-ші күні Хенрик үмітін үзе бастады. Данияға олжасыз қайтатын болдым деп, көңіл күйде түсіп кетті. Мұндай жағдайға өмірінде тап болмаған аңшы абдырап қалды. Еуропалық сапалы сапарларға жолдама алып, құс атуға машықтанған аңшы жол болмай жатқан күннің өзінде
уюмдаштыруучулар алдына кусу алып келип берүүгө үйрөнүп калган экен. Бирок тауда аңчылык башкача. 3 күн бою суук күндө түнөдүк. Бүгүн таң ата палатка ичинде минус 7 градусту көрсөтүп турду. Ауа райынын кулайсыздыгы осылай жалгаса беретин болса, кийимдер менен көрпө төсөктөр ылгалданып, бузула баштайды. Бул арине ден соолугуңа зыян. Будан кийинги ар түнүңдү оюн менен өткөзөсүң. Хенрик осы ауа райы райынан кайтпаса, 5-чү күнү лагерге кайта оролатындыгын айтты. 5-чү күнү ауа райы дурусталды. Күн чыгып, ак кар баскан жазык дала керемет көрүнүскө бөлөндү. Обыкновенный календарь у нас здесь не. Карапайым күнтүзбө мында жумыс истемейди. Кешки мезгилде кыз түссө, таң ата көктөм мезгилин сезинесиң. Ал күндүз жаз секилди. Мүмкүн кийде керисинче чыгар. Мында шындыгында климат ерекше экен. Күн райынын ашылууна адамдар гана эмес, жаныбарлар да кубанган секилди. Тау эңисине тау эшкилери чыкты. Тіпті ірі маралдардың өздері шыдамаса керек, жайылымға ұмтылды. Әлгі нысанымыз қартайған аталық болса керек, бұдан да су маусымына аса қатты қызықпады. Десе де, аталық қан жібереме, жота басына шықты да, аналық іздегенде ниетпен дыбыс шығарды. Оған жас марал жауап қатты, жақын маңнан. Сол аумақты елігіне алғандарының бірі болса керек. Осылайша екі аталық жас шыбықтарды сындыра бір-біріне қарсы ұмтылды. Үшінші бұрыштан Хенрик жақындап барады. Өзінің жанына жол серіктерін ерткен. Аңшы 410 метрлік қашықтыққа дейін жақындай алды. Атуға ыңғайлы орынға орнықты десе де болады. Марал бірде жазыққа шығады да, демде орман арасына еніп көзден ғайып болады. Хенрик бұл қозғалыста көздей алар емес. Ақыры аталық бір орында тың-тыңдауға тоқтады. Аңшының бұл сәтте көзде білгіруіне, әрі шүріппені басуына бірер секундта жетіп жатыр. Мылтық дауысы. Жарайсың, тиді. Хенрик жарайсың, тиді. Құлады. Сегодня мы наблюдали интереснейший спектакль. Бүгін біз керемет қойылымды тамашаладық. Бұл бір жағынан комедия, бір жағынан трагедия, енді бір жағынан драма десе де болады. Біз арнайы межеленген биіктен өз орнымызды тауып, көрермен ретінде бақылауға жайғастық. Бірінші аталық өз ұшағын күзетуде, екіншісі аналық іздеп шықты. Осылайша қос қарсылас күш сынасуға ұмтылды. Құдды бір рингке шыққанда ештеңеге қарар емес. Осы сәт тиімді пайдаланылды. Аңшылық өз мәресіне жетті. Тіпті тәжірибелі Шәріпханның өзі мұндай ірі мүйізді маралды көрмегендігін айтады. Тұяқты бір жағынан бұғыға, бір жағынан бұланға ұқсайды екен. Менің ойымша мүйізі 16 келі шығады. Әлі таразға тартып көреміз ғой. Бірақ мен осылай ойлап тұрмын. Мыңдаған жылдар бұрын Сауыр тауында қазіргі маралдар мен бұландардың бабалары мекендеген еді. Ғасырлар бойы әр түрлі мүйіздерінің пішіндерімен өзгеріп, сақталып келді. Сонда да обастағы қан жабайы жануарлар бойында бар. Міне, мыңдаған жылдар өтсе де, Сауыр тауының ірі мүйізді ұрпақтары бүгін нысанамызға ілігіп отыр. Қанжығамыз тамаша олжамен майланды. Ие, ұзақ күндік сынақ Хенрикке осындай керемет мүмкіндік беріп, тамаша олжа сыйлады. Вот и закончилось наше путешествие. Міне, біздің саяхатымыз осымен аяқталды. Біз Қазақстанның ғажайып аумақтарының бірінде болдық. Енді кері үйге қайту керек. Десе де бір-екі айдан кейін бұл аумаққа міндетті түрде ораламыз деген ойдамын.